Қарахан мемлекеті 942-1212 жылдары. Қарахан мемлекеті 942 жылы Жетісуда яғмашілік қарлық тайпаларынан бірігуінен құралды. Астанасы Баласағұн қаласы және де атақты билеушісі Сатық Баурай хан. Астанасы Баласағұн қаласы, кейіннен Қашқар және Самарқан қалалары. Аумағы Жетісу, Шығыс Түркістан және Мауреннахр жерлерінің аралығында болды, және билеушілері қаған атағында ие болды. Және де атақты билеушілер Сатық Баурай хан, Мұса хан, Әли Арыста хан. Мәдениеті ең алғашқы ислам дінін қабылдаған түркі тайпаларының бірі, және де орта ғасырлық ғылым әдебиеттің дамуында қарқынды болды. және де Жүсіп Баласағұн, Құттыбілек, Махмұд Қашқари Диуани Лағдат түрігін жазды, және де қала мәдениеті қатты дамып, Тараз, Баласағұн, Қашқар ірі орталыққа айналды. Саяси жағдай 11 ғасырда мемлекет шығыс және батыс Қарахан қағанаты болып екіге бөлінді. Саманилер, Қарақытайлар, Хорезмшақтармен қатты тығыз байланыста болды. 12 ғасырда Қарақытайларға тәуелді болды. Шаруашылығы суармалы егіншілік, күріш, тары, бидай өсірді. Мал шаруашылығы дамыды. Қолөнер және ұлы жібек саудасында тығыз байланыста болды. Құлдыраған 1212 жылы Хорезмшақ пен Мұхаммед әскерлері Самарқанды басып алғаннан мемлекет толық құлатты. Тарихи маңызы: Қарахан мемлекеті түркі ислам негізін қалады, орталық Азиядағы мәдениеттің дамуына жол ашты. Қытай мемлекеті 1128-1213 жылдар аралығында өмір сүрді. Қытай мемлекеті негізінен солтүстік Қытайдан Жетісуға аударған қидандардан құрылды. Олар Илюдаши басқарды. Түркі халықтарының жерінде үстемдік жасады. Орталығы Баласағұн қаласы және де аумағы Жетісу, Шығыс Түркістан, Мауреннахр жерлерінде қамтыды. Билеушілері Гурхан титулында болды. Ең атақты билеушісі Илюдаши. Мәдениеті: қытайлық және түркілік мәдениеттің дәстүрлері араласқан. Ислам діні тарағанмен олар буддизм, Гурхандар буддизм мен дәстүрлі сенімдерін ұстанды. Қала мәдениеті жақсы дамыды. Саяси жағдай: жергілікті түркі халықтарына салық салды. Самарқан, Бұхара сияқты қалаларын басқарды. Шаруашылық көшпелі мал шаруашылығын ұстанды. Ұлы жібек жолы бойындағы саудаларын жоғары сапада керуен жолдарына дейін алып барды. Құлдырау 13 ғасырдың басында Хорезмшақ пен Мұхаммедпен соғыста әлсіреп, 1213 жылы толық тарих сахнасынан жоғалды. Тарихи маңызы: Қарақытайлар мемлекеті Орта Азиядағы түркі тайпаларының дамуына ықпал еткенімен, ауыр салық салымдарының әсерінен құлдырауға ұшырады. Шыңғыс ханның шапқыншылығының алдында бұлар құлдырап, тарих сахнасынан үміттерін үзді. Қимақ қыпшақ бірлестігі 7 және 11 ғасыр аралығы. Құрылуы 7 ғасырдың соңында Ертіс өзені бойында Қимақ тайпаларының одағы құрылды. Оған кейіннен қыпшақтар қосылып, 9 ғасырда мықты қуатты бірлестікке айналды. Астанасы Ертіс өзенінің бойындағы Имахия қаласы, аумағы солтүстік және шығыс Қазақстан, батыс Сібір, Алтай тауларына дейін созылып жатты. Билеушілері қаған атағында болды, және де тайпалардың одағы Қимақтар басшылық етті. Мәдениеті: түркі тілдес мәдениетті қалыптастырды. Әдет ғұрып, салт-дәстүр сол кезеңге алып келді. Көшпелі мәдениет үстемдігі орнады, және де көшіп қана қоймай, отырықшы мәдениет үстемдігі де жақсы деңгейге жетті. Дін жағынан да олар буддизм, христиан діні кеңінен таралды, кейіннен ислам діні ортаға келе бастады. Саяси жағдайы: Қимақтар мен қыпшақтар Сырдария бойындағы опасыздықты, қырғыздармен және басқа да түрік тайпалармен күрес жүргізді. 11 ғасырдан бастап қыпшақтардың күшеюіне байланысты Қимақ қыпшақ бірлестігі құлдырай бастады. Шаруашылығы: көшпелі және жартылай мал шаруашылығы, егіншілік, жылқы, қой, түйе, сиыр бақты. Кей аймақтарда егіншілік пен балық аулау дамыды. Аңшылық маңызды кәсіптің бірі болды. Құлдырау: 11 ғасырдың бірлестік ыдырап, Қимақтардың орнына қыпшақтар билік жүргізе бастады. Тарихи маңызы: Қимақ қыпшақ бірлестігі кейінгі Қыпшақ хандығының құрылуына негіз болды. Бұл бірлестік қазақ халқының этикалық құрамына енген ірі тайпалардың бірігуіне жол ашты. Қыпшақ хандығы 11 ғасырдың басы, соңы және 13 ғасырдың басы.
құрылуы қимақ мемлекеті ыдырауына байланысты қыпшақ мемлекеті 11 ғасырдың аяғында құрыла бастады. Аумағы солтүстік Қазақстан, орталық Қазақстан, батыс Сібір, Еділ мен Жайық өзендерінің аралығы болды. Жер аумағы өте үлкен болғандықтан тарихта Дешті Қыпшақ аталып кетті. Астанасы Сарысу бойындағы Суяб және Балқаш маңы, кейін орталығы Ертіс бойына көшті. Билеушілері хан, жоғарғы билеуші, әскери саяси басқару жүйесі жетілген хан жанында кеңесшілер мен бектер болды. Шаруашылығы негізгі кәсібі мал шаруашылығы және де жайылымдылық, егіншілік, қолөнер де дамыды. Мәдениеті қыпшақтар түркі тілдес халықтардың мәдениеті мен дәстүрін жалғастырды. Араб, парсы ғалымдары қыпшақ тілі туралы сөздер жазды. Ислам діні біртіндеп тарай бастады, бірақ шамандық сенімде сақталды. Саяси тарихы қыпшақтар орыс князьдармен, Хорезм, Кавказ елдерімен соғысты, әрі сауда байланысын жасады. 12 ғасырда күшейіп Еуразия даласына үлкен күшке айналды. 13 ғасырдың басында моңғол шапқыншылығының нәтижесінде құлады. Маңызды Қыпшақ хандығы кейінгі қазақ халқының этникалық қалыптасуының негізі болды. Дешті Қыпшақ атау орта ғасырлық деректерде жиі кездеседі және қазақ хандығына дейінгі маңызды кезең болып саналады. Қазақ мемлекеті 7 және 10 ғасырдың аяғына дейін өмір сүрді. Құрылуы 7 ғасырдың ортасында құрылған, түркі қағанаты ыдырағаннан кейін батыс түрік тайпаларының негізінде пайда болды. Аумағы солтүстік Кавказ, Еділ өзені, Каспий теңізі және Қара теңіздің солтүстік жағалауы. Аумағы Дунайдан Каспийге дейін созылды. Астанасы Еділ бойында Итиял, бастапқыда Веленжер қаласы болды. Сөйтіп билеушілері жоғарғы билеуші қаған аталды. Азаматтық және әскери билік бекке Явғуға берілді. Шаруашылығы көшпелі мал шаруашылығы, сауда ұлы жібек жолы арқылы Византия, Араб байланыс жасады. Қолөнер мен егіншілік дамыды. Мәдениеті мен діні 7 ғасырда қазақ билеушілері иудизм, еврей дінін қабылдады. Сонымен бірге ислам, христиан, буддизм діндері қатар өмір сүрді. Қазарлар түрлі этностар мен діндердің тоғысқан орталығы болды. Саяси тарихы араб халифатымен ұзақ уақыт соғыс жүргізді. 7-8 ғасырда Византиямен одақтас болды. 9 ғасырда рус князьдарымен күресті. Қазақ мемлекетінің маңызы Қазақ қағанаты Евразиядағы алғашқы халықаралық держава болды. Шығыс пен батыста жалғанған ірі сауда орталығы болды. Көп ұлтты, көп дінді мемлекет үлесін көрсетті. Найман мемлекеті 11 және 13 ғасырларда құрылуы 11 ғасырда Алтай мен Ертіс бойында құрылды. Аумағы Орхон, Ертіс, Алтай, Тарбағатай жерлерін қамтыды. Билеушілері Инанға білік, Бұйрық хан атақтарын иемденді. Шаруашылығы негізінен мал шаруашылығы, сонымен қатар егіншілік бірге алып жүрді. Діні бастапқыда шамандық, кейін буддизм, христиан діні таралды. Тарихи рөлі 13 ғасырдың басында Шыңғыс ханға қарсы күресті, бірақ 1201-1202 жылдары жеңіліп, бір бөлігі моңғолдарға қосылды. Керейт мемлекеті 10 ғасыр мен 13 ғасыр аралығында өмір сүрді. Құрылуы 10 ғасырда Орхон, Керулен өзені бойында құрылды. Аумағы Моңғолияның орталық және солтүстік шығыс бөлігі. Астанасы Битөбе. Билеушілері Тұғырыл хан ең әйгілі билеушісі. Діні христиан дінін ұстанған. Шаруашылығы мал шаруашылығы, аңшылық, қолөнер болды. Маңызы 13 ғасыр басында Шыңғыс ханға қарсы одақ құрды, бірақ 1203 жылы толық жеңіліп мемлекет жойылды. Меркіт бірлестігі 9 және 13 ғасырда құрылды, өмір сүрді. Аумағы Орхон, Арғын өзендері маңы. Шаруашылығы көшпелі мал шаруашылығы. Саяси жағдайы меркіттер, керей, найман
татарлармен көрші болды. Маңызы 13 ғасыр басында Шыңғыс ханның жаулаушылық жорықтарының арқасында өз бетінше мемлекет болудан бас тартты. Және де татарлар 9 және 13 ғасырларда өмір сүрді. Байкал көлінің шығысында Амур өзені бойында қоныстанды. Шыңғыс хан билікке келгенде ең алғаш бағындырған мемлекеттерінің бірі болды. Жалайырлар, қоңыраттар, үйсіндер мен басқа тайпалар 13 ғасыр басында жеке тайпалық одақ болып өмір сүрді. Кейін Шыңғыс ханның қол астында бірігіп, Моңғол империясының құрамына кірді. Маңызы: бұл тайпалық одақтар түркі-моңғол халықтардың этникалық құрамының біртұтас бір бөлігі, зор ықпал етті. Шыңғыс хан империясының күшеюіне дейінгі саяси сахнада маңызды рөл атқарды.